Сәлеметсіздер. Біз алдыңғы сабақтарымызда MySQL-де деректер базасын құру және кесте құру туралы айтқан болатынбыз. Енді біз соны пысықтау негізінде сабағымызды жалғастырайық. Біз мұнарадан басып жаңадан жаңағы SQL тілін жазатын терезе шелкті ашамыз. Содан кейін біз былай жазалық. Drop сығыма ip exit. Biz алдында айтқанбыз drop деген өшіру, мына сығма дегеніміз деректер базасы database деп айтады. Сосын ip exit, яғни егер бар болса. Біз алдыменен алдыңғы сабағымыздағы жазған сынақ база дегенді егер бар болса өшірейік. Содан кейін create сығма дейміз. Содан кейін барып бұл жерге жаңағы сынақ база дегенді құрамыз. Біз алдымен бар болса өшіреміз. Сосын барып өшкеннен кейін қайтадан құрамыз. Содан кейін барып біз create table десек те болады. Create table. Біз student деген кесте құралық. Осылай аяқтастырып аламыз. Құрғаннан кейін бірінші бұда айтып өткеніміз сөзсіз ID деген қосып жүруіміз керек. Бұл қайталанбайтын бір property. Сосын бұл дерек түрі қалай? INT түрінде. Сосын not, яғни null болмау керек деген сөз. Одан кейін барып біз auto increment деген таңдау жазуымыз керек. Яғни ID дегеніміз INT түріндегі null болмаған, яғни бос қалмаған және де автоматты өзі жаңағы мән беріп отыру керек. Содан кейін барып біз мына жерге primary key ұмытпай тұрып біз осыны ID-ді біз негізгі ретінде алып алуымыз керек. Сосын бұл негізі ең астына жазған дұрыс. Мына жерге жазалық. Яғни енді осы студентке ID бердік. Енді бұның атын жазалық. Аты varchar дедік. Біз мейлі төте болсын, мейлі кірл болсын, мейлі латын болсын. Ол Unicode 8 өлшеміне қосылу үшін, осыған дұрыс істеу үшін біз varcharды алуымыз керек. Содан әдетте адамның аты бір 30 әріптен аспауы мүмкін. Я болмаса 50 дейік. Содан кейін бұны да not null дейік. Оған біз default жазбаса атын бос қалсын деп жазуымызға болады. Not null деген жаңағы мына аты да бос болмасын дегеніміз. Ал енді одан кейін біз туған күнін алалық. Оны дерек түрі date time болады. Немесе date болса да болады. Date деген тек қана туған күні. А date time болса туған уақыты. Уақытымен бірге бірақ жазылады. Мына енді ретте туған күн тек қана date болады. Сосын бұған да ұқсас not null бос қалмасын. Одан басқа жазбай тұрайық осы үшеуін. Жаздық. Енді біз осылай жазып болғаннан кейін біз мынаны атқаратын болсақ, мына жерде бір қателік шықты. No database selected дейді. Ешқандай database таңдалмады дейді. Біз мына database-ті құрып алғаннан кейін біз соған ауысуымыз керек. Use, содан кейін жаңағы сынақ база деген. Бірінші бар болса өшіреміз. Өшкеннен кейін жаңадан осы database-ті құрамыз. Одан кейін барып соған ауысамыз. Соны таңдаймыз деген сөз. Содан кейін соның ішіне create table деп өзіміз бір кесте құрдық. Ал енді қателік шығатын болса, мына арада сол қателікті айтады. Бұл MySQL-де мына алдымен осы бірінші жолды істейді. Дұрыс болған міне. Екінші жолды істейді.
O da dürüst болгон. 3-чү жолго келген кезде кате кылышып отур мен. 3-чү мына нүктө өлтүргө келген кезде кате кылышып отур. Сондуктан мына жерде осы кателикти эскертип отурат. Сөзсүз осыган карап үйрөнүбүз керек. Кате чыкса болду. Мынадан кайта-кайта карай бермей. Осы астындагы эскертүү не деп жазылды? Мисалы, no database selected дейт. Яғни database таңдалмады дейт. Деректер базасы таңдалмады дейт. Таңдалмады деген сөз біз мына use жазбадық деген сөз. Енді болғаннан кейін біз қайтадан аткаралык. Мына дұрыс болды. Мына алдындағысы бұрынғысы. Я болмаса мынаны clear деп тастап, тазалап тастап қайтадан жүргізсек міне. Бәрі жасыл дұрыс болды деген сөз. Енді біз мына жерде refresh all десек, міне базамыз келді, жаңа table-ымыз келді міне. Енді жаңадан үйренетініміз мынаны өшіріп тастайық. Select дегенді үйренеміз. Select жұлдыз белгісі, сосын from. Содан кейін барып table-дің аты келеді. Student. Мына student осылай жазсақ та болады, ең болсаң былай да жазуға болады. Student. Яғни бұл не деген кезде select деген осыны ішіндегілерді тексеру, көру. Содан кейін барып жұлдыз белгісі жазылғаны барлығы дегенге тұра келеді. Ал from қайсы кестеден. Яғни осылай біз мына кестенің ішіндегі мазмұнын тексере аламыз. Ал енді жұлдыз жазбай біз тек қана аты бойынша тексеруге де болады. Біз name дегенді біз мынаған алып жазалық. Өйткені name дегеннің MySQL-де бөлек мағынасы бар екен, сондықтан біз мынаған қосып жазалық. Міне name. Тек қана name-ді ғана тексереміз. Ал енді тағы да бүтір қойып жаңағы біз жазған birthday деген жазалық не? Не екеуін тексеріп отыр деген сөз. Енді ID-ді қоса тексереміз десек. ID деп. Бұны несі өзгере беруге болады. Рет тәртібі. Енді қазір ешқандай мазмұн жоқ мынада. Енді біз мазмұн кірістейік. Және де жаңа мазмұн. Insert. Insert into. Яғни осыған жаңа мазмұн қосу деген сөз. Олай insert into-дан кейін біз table-дың аты келеді. Яғни student деген table-ға қосамыз. Содан кейін қосқаннан кейін біз жақша ашуымыз керек осы араға. Жақшаның ішінде не жазылады деген кезде қайсы-қайсы мазмұнға қосамыз. Бірінші name, сосын birthday. Одан кейін барып мына жерге value дейміз. Тағы да жақша ашамыз. Енді мына екеуі бірімен бірі дәл келу керек. Енді аты дедік, онда біріншісі атын жазуымыз керек. Мысалы Нұрбол дейміз. Ал одан кейін екіншісі birthday. Туған күні. Туған күні біз 2000 жылы 04-01 десек мысалы. Енді жол алмастыра білдік. Енді былай-былай insert into student, яғни мына студент деген кестеге сосын соның ішіндегі қайсы property-ларға мән береміз, яғни меншіктейміз дегенде осы арқылы жазамыз. Мына бірінші жақшаға қайсыларына жазамыз, сосын екінші жақшаға осының ішіндегі мәні. Мынаған мына біріншісі тұра келеді. Мына екіншісіне екінші тұра келеді деген сөз. Сосын барып біз атқаралық не? Сәтті болды. Енді мынаны таңдап тұрып select десек міне. Дұрыс көрініп тұр деген сөз. Енді және де қосалық Нұрбол 2. 2 дей салайық. Және де таңдаймыз. Select мынаны атқардық. Енді мынаны тексереміз міне. Міне мына жерде ID Нұрбол. Нұрбол 2 туған күні міне деп тұр. Енді бұнда шығатын қателіктер болуы мүмкін. Мысалы біз мынаны жазбай кетсек. Былай жазбай кетсек. Атқырап міне. Бұл кезде қателік шықты міне. Бұл айтып отырғаны мына birthday-да doesn't default value. Яғни біз мынаны жазбасақ, бұл да біз жазған кезде бұны біз мынаны
Default яғни әдепкі мәні жоқ деп берген болатынбыз. Әдепкі мәні жазбаған болатынбыз, сондықтан қателік шығады. Енді барып біз мынаны жазбасақ егер есесіне. Мынаны жазбай-ақ қойсақ, name жазбай-ақ қойсақ не болады дегенде. Бұл дұрыс болды не? Енді барып біз тексеріп көрейік не? Тексерсек міне аты бос қалды. Енді жаңа біз кесте құрған кезде біз name, сосын varchar, содан кейін барып not null дедік және default деп барып біз бостық белгісін жаздық. Біз осы кездегісі айтпақшысы егер мына name жазылмаса онда default бос болсын деген сөз. Default бос болсын деген сөз. Сондықтан осылай жазылған. Ал енді бұл insert болды. Енді біз update дегенді үйренеміз. Мысалы мынада қазір аты жазылмай қалды. Аты жазылмай қалды. Онда біз қалай осы атын жаңағындай қайта жазуға болады дегенде update дегенді үйренеміз. Update қайсы кестені өзгертеміз? Яғни update деген өзгерту деген сөз. Қайсы кестені өзгертеміз? Student. Сосын set. Set дегеннен кейін біз қайсысын өзгертеміз? Name-ді өзгертеміз. Сосын оға не деп жазамыз? Мысалы Мұрат деп жазалық. Мұрат. Енді мынау бұлай не қызарып тұр дегенде мынаны жазуымыз керек. Бұл мынау секілді string емес. Бұл тек бұл жердегі мына аттар. Сондықтан осыны айырып алуымыз керек. Сосын барып біз осылай жазатын болсақ барлығының атын осыған өзгертіп жібереді. Мына жерде Нұрбол 1, Нұрбол 2 дегендердің бәрінің атын осыған өзгертеді. Онда біз қалай мынаған өзгертеміз дегенде where деген шарты бар. Where. Сосын осының ID-і 3-ке тең болған. Мына ID 3-ке тең болған. Студент деген кестедегі ID 3-ке тең болған жолдағы name-ді Мұратқа өзгертеміз дедік. Енді барып біз атқаралық. Дұрыс болды. Тазаптық. Енді қайтадан тексеріп көрейік. Міне. Мұрат деп өзгерді деген сөз. Ал енді барып және де өзгертіп көрейік. 3. Бұл жерде birthday. Енді мына туған күні деген бұны жазған кезде осы халықаралық өлшем бойынша жазуымыз керек. Сонда ғана дұрыс шығады. Мысалы 2005 жылы мысалы 05 05. Егер біз date time деп алатын болса, онда артына сағат уақыт минутты қосуымыз керек. Мысалы сағат 12-ден 12 минут 12 секунд өтті десек, біз осылай жазуымыз керек. Осы кезде туылды десек, біз осылай жазамыз. Бірақ енді бұл қазір қателік шығады. Қателік болғанда тек қана ескерту. Үлкені айтып отырғаны біз мына birthday дегенді date деген дерек түрін таңдадық. Мысалы date деген тек қана мынау осы сұраға ескерту жазатын. Мысалы біз таңдағанымыз date деген дерек түрі. Осылай жазатын болсақ тек қана күніне шейін ғана жазсақ болды. Мысалы жыл, ай, күн, осы күнге шейін жазамыз. Ал енді егер date time болса онда жыл, ай, күн. Мына да мен жазайын. Мысалы date деген болса егер біз тек қана осыншалық жазсақ болды. Күнге шейін ғана жазамыз. Ал date time болса онда біз мына сағатында қосуымыз керек. Сағат, минут, секундында. Ал енді тек қана time деген тағы біреу бар. Time ғана болатын болса оны айтпасақ та түсінікті. Осылай ғана жазсақ болғаны. Мысалы әр күні сағат 12:00 десек біз time-ды алуымыз керек. Бұл енді өте көп қолданылады. Осылай жазамыз. Енді select-ті жаңа айттық. Select деу арқылы біз кестенің ішіндегі мазмұнды тексере аламыз дедік. Ал енді бұда да ұқсас жаңағы where деп шарт қосу арқылы біз арнайы қайсы жолды яғни ID тең 2 болған
Осыны тексерламыз. Мен мына барлыгын жолдуз деп коёюн. Немесе, неймі, мына нейм деген көгеріп қалған себебі осы MySQL-дің ішінде бір мағынасы бар сөз болып отыр. Сондықтан біз мынаны мынаған аламыз. Сосын неймі, бұл string түрінде, сондықтан string түріндегі Нұрбол дегенді. Яғни аты Нұрбол болған жолды таңдадық. Нұрбол болған не үшеу шықты деген сөз. Енді бұл сабағымыздағы мазмұн негізінен осылар. Бұлар сан түрлі қайталанады. Сіз өте терең түсініп кетпесеңіз, ешқандай абыржымаңыз. Сан рет қайталанады. Жаңағы кесте құру, database құру және де осыны тексеру және ішіндегі ішіне table-ға мазмұн, әр жолға мазмұн қосу және де өзгерту. Бұлар енді сан рет қайталанады. Қайталану барысында үйреніп кетесіз. Енді бастысы мына жерде біз birthday деген мыналарды осы форматта жазуымыз керек. Біз бұны қайдан білеміз деген кезде бұл енді халықаралық өлшем. Алдымен жыл, ай, күн, сосын сағат, минут, секунд. Осы секілді кейбір нәрселер ғана бізді шатастыруы мүмкін. Мысалы, мына жерде name деген біз varchar деп алдық, сөзсіз string түрінде болу керек. ID-ді біз int деп алсақ, ол int түрінде, float десек float түрінде болу керек. Сол дерек түрлері де маңызды. Бұларды өзгертуге және де жаңадан қосуға өзіміз тексеруге болады. Жалпы MySQL-дегі біздің ең түптің түбінде үйренетініміз осы төрт ақ нәрсе. Бірі жаңағы кесте құру, соған мазмұн қосу, сосын өзгерту және де тексеру. О, негізінен осылар. Енді өшіру дейді. Өшіру деген MySQL-де ешқашанда MySQL емес. Әрқандай сайт болсын, әрқандай орын болсын, мазмұнды мүлдем өшіріп жібермейді. Мысалы, мына жерде мен мынаны жолды мүлдем өшіріп жібермеймін. Тек қана бір статус беремін. Өшті деген статус беремін. Бұл біздің базада сақталады. Тексерген кезде сол статусқа қарай тексеремін. Мысалы, мен әнді әрі статусы кеу статус үмірді статусы нөл болғандар, мысалы барлар болса, өшпегендер болса, статусы бірлер өшкендер болады. Осы секілді жазамыз. Сондықтан біз осыларды біліп алымыз керек. Бастысы осы үшеуін біліп алымыз керек. Select, insert, update-тан енді өшіру деген ешқашанда өшірмейді. Деректер базасынан толық өшіріп жібермейді. Өйткені ол өте қауіпті. Тек қана өшкен уақытын сақтайды және де осы статусын ғана өзгертеді. Енді ол жайында нақтылы мысалдармен айтатын боламыз. Сонымен бүгінгі сабағымыз осы.